Хей, сәлем достар, сіздермен мен Қанат KZ. Бүгін біз достар бір карта ойнайтын боламыз прохождениеге. Бұл картада, короче, біз бір заттың крафтын табу керек. Мысалы, алмазды меч қалай жасалады? Екі алмаз и бір палка істейміз, сол сияқты крафттар жасайтын боламыз әртүрлі. И мына жақта меню, короче, мына жақта бір адам айналып тұр. Қалай қосқан білмеймін. И мына жақта кнопканы басу керек сияқты ше. И мына ойын, өкінішке орай, ағылшынша екен, бірақ ағылшынша аударатын боламын. И мына жақта не деген? Так, айтпаймын мына бізде. Бір бөле, бір бөле деп жаса деп. Так, не жасау керек екен? Деген бос, а, бұл соңғы бөлме дейді. Мына жақта, походу, блоктар қою керек сияқты. И бізге бірінші наковальня жасау керек па? Can you jump it, секіре аласың ба дей ма? Жоқ. Так, мына жақта сатушы дейді, сатушы. Мына жақта бір нәрсе сандық тұр. Аша аламын ба? И аша аламын, бірақ ішінде бір кітап. Бірінші рет көріп тұрмын. Жоқ, мен, походу, наковальня жасауым керек сияқты. Наковальня оп оңай ғой, мен білемін. Железо керек оған. Көп железо керек. Мына сандықта тығылып тұр екен. Ашайық, көрейік. Ох, мына қараңдар. Порох тит керек. И мен титті көріп тұрмын. Алмаз тұр мына жақта. Алмаздар тығып қойыпты. Мына жаққа тағы тығып қойған, тас тығып қойыпты ана жаққа. Мына құм арасына іштен тығып қойған ау. Сиыр сүт алуға болады. Ибо көзімше екеу шықты. Ағаш. И ағаш қаза алмаймын даже. Мына жақта бір нәрсе лақтыру керек емес па? Жоқ, байқамадым. Достар, ағаш қазып жатқанын білесің, не тауып алғанымды? Кнопка тауып аламын астында. Кнопка бізде, ох, уголь береді екен. Шексіз бар ма не? Шексіз уголь береді екен. Шалкер мына жақта көріп тұрмын, тығып қойыпты. Қызыл шест, қызыл бетонға қоюға болады дейді. Лопатамен не сындыруға болады дейді. Кәдімгі құммен, қызыл құм дейді. Бір блок сындыра алмаймыз. Бір инструменттер, мысалы, мына айтпапты не істейтінін. Қоңыр меч, көмір не істеу керек, печке салу керек, кім біліп тұр. Қызыл бетон табу керек бізге. А, міне мыналар қызыл бетон, қараңдар, опа, қойдым. И мына жақта бізде, походу, приз күтетін сияқты. Мына жаққа по-любому наковальня деген заттар. Құм и қызыл құм қаза болады. Құмдарды қазайық. Бізге құмдарды бір нәрсе бар сияқты астында. Мына қараңдар. Бізде сандық шықты. И бізде тағы да қызыл бетон. Қызыл бетон қояйық. Мына қалай мінеміз айтпақшы мен қалай? И мына жақта шалкер тұр. Тағы да. Мына не сындырады? Ағаш. Міне екі ағаш бар уже. И мына жаққа опа. Тростник сындыра алмаймыз даже біз. Тағы бір шалкерлер табу керек бізге. Сол жақта, мысалы, мына тоқсар дейді, бір нәрсе керек тоқсарға. Лазуритный блокқа қоятын зат керек мына жақта. И мынаған кирка керек. Бізде ағаш бар. Ағаштан көмір береді екен бізге. Соны түсіндік. А, үстінде бір нәрсе бар шығар мына ағаштың ішінде. И не бар? Дым жоқ. Сандық тұр үстінде. Тас и тағы да қызыл бетон қоятын шерсть. Біреу ақ қалды бізге. Так, опа, қойдым. Мына қалай мінетінін білмей жатырмын, чё-то бір нәрсе қою керек па? Қалады көрейікші, бір нәрсе бар шығар ішінде. Көмір тұр мына жақта. Верстак, мына, ох, мынау не мынау? Біздің скин ба? Мынау не үшін екенін түсінбедім соңында. Сен не үшін мына конверт қойып қойғанын, достар, білесіңдер ма? Әшейін былай секіріп өту үшін, бірақ сиырлар өте алмайды. И мыналар өзінен көбейіп жатыр. Так, мынаны сындырайық айтпақшы. Так, мына жақта не бар екен? Опа, тағы сандық. Тағы сандық тауып алдым. Ішінде тағы да қызыл бетон, порох. Енді тит жасай аламыз қараңдар. Мына жаққа жол жасадық. И бізге мынандай не керек, мен сындырып қойдым байқамай. Қазір қайтадан восстановить етіп алайыншы. Міне құмды қайтадан қойып қойдым. Тек выживаниеді қоя аласың. Болды, қайтадан приключение қойдым. И опа, міне міне аламыз енді. Міндім. Алмазный блокқа бір нәрсе қою керек. Мына жақта барьер тұр. И не үшін қойдым мынаны? Так, біз тит жасай аламыз айтпақшы. Бізде тит жасай алатын зат бар. Кән тит, тит қан. Зат қана кетті. Опа, тит. Тит жасадым. О, тит, кән тит қояйық енді. О, біз титті ойнадық, енді наковальня керек. Ал бізге осы железаны сындыру үшін кирка керек. Так, лопатамен қазу жалғастыру керек сияқты, иә? Мына астыларын қазайықшы. Соңғысы. О, шынымен сандық бар екен. Не бар сандықта? Алмазный кирка. Железаны сындыра алады дейді. Так, қазайық. О, шексіз екен. Бізге не түсіп отыр? Бізге железо түсіп отыр, иә? Иә, железо түсіп отыр міне. И оларды печкеге біз ерітетін боламыз. Бізде көмір бар ғой шексіз. Кнопка болды жаңа ағаш астында, сонымен шексіз қалатын боламыз. И ертеміз міне. Оп, ертеміз. Бізге походу не керек? А, наковальня жасаймыз қазір. Наковальня жасайтын боламыз. И мына алмазға бір нәрсе керек, тағы бір нәрсе табуымыз керек деп ойлаймын. Опа, музыкальный блокқа, опа, оңай екен. Редстоун керек, бірақ мына жақта. А, редстоун бір жерден табу керек. Мына жақта тек уголь бермейтін шығар, бір нәрсе беретін шығар секретный. Мына жақта ана сандық тұр. И мына жақта тағы бір сандық тұр. Ашуға мыналарды. Опа, 8 железі дайын. Құмдарды мынамен мынарды сындырып көрейік па? Не шығады екен? Дым жоқ сияқты ғой. Дым жоқ қой. Қазатын. Достар, қараңдар, наковальня жасадым. Қойдым, бір нәрсе ашылу керек походу. Или бір нәрсе берем екен. Достар, өкінішке орай мен осы, короче, 10 минут мен ештеңені таппай отырдым выживаниеда. И кейін мен креативке айналған болатынмын. Достар, өкінішке орай картаны ұта алмадым. Қандыр, жаңағы монтажда көргендерімде мен ұта алмадым. Мына жақта еще соңында босс шығады екен. Міне, босс. Еще ұта алмадым, мынау слишком қиын или короче, бір нәрсе құртып қойдым, соның кесірінен болып кеткен сияқты. Видео соңына келіп жатыр. Сау болыңыздар.